Тарихын тереңден толғайтын Жұматжанин атындағы Шымкент қалалық академиялық қазақ драма театры төтенше жағдайға байланысты онлайн режимде жұмыс атқаруда. Сахна сүйер актерлер әлеуметтік желмен әлеуеттің қошеметіне тыс қалып жатқан жоқ. Көрерменмен кері байланыс орнатып отыр. 40-тан аса актер бар қарашаңырақ жоспарланған премьераларға үйде дайындық жүргізуде. Алдын ала бөлінген рольдерді әркім өз отбасында отырып жаттауда. Театр ұжымы осылай алдағы мерекеге үлкен дайындық үстінде. 5 жаңа премьера болу жоспарланған. Сол 5 жаңа премьераның да біз алдағы уақытта осы көрерменге ұсынатын боламыз. Үй жағдайында болса да жұмыстар жүргізіп жатыр. Мерекелік күндерге байланысты 1 мамыр Қазақстан халқы бірлігі күні, 7 мамыр Қазақстан қарулы күштерінің күні, сонымен қатар 9 мамыр жеңіс күні де Шымкент қалалық мәдениет тілдерді дамыту және архивтер басқармасының жоспарына сәйкес шараларға да біздің де шығармашылық тобымыз, жалпы театрымыз қатысатын болады. Індет деген енді бізден ертерек арылсақ, көрерменімізге қайта табыссақ. Алдағы уақытта театр ұжымы Әбу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдығымен Шәмші Қалдаяқовтың мерейтойына арналған қойылымдарды жоспарлап отыр. Одан бөлек сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес тақырыбына және жасөспірімдердің тәлім-тәрбиесіне байланысты спектакльдер назарда тұр. Қара шаңырақ ұжымы карантин уақытында Инстаграм арқылы аптасына 3 рет тікелей байланысқа шығады. Бүгінгі эфир біздің театрымыздың режиссері, жалпы Қазақстанға белгілі танымал режиссер, Өзбек театрының бас режиссері Қуандық Қасымов онлайн режимде қазіргі мына әлемді жаулап жатқан індетті жай ғана үйде құрып отырмай, жалпы өнер сүйер қауымға, көрермендерімізге, оның ішінде театр сүйер көрермендерге, әріптестерімізге, театр актерлеріне бір тұшымды сұхбат болсын деген ойда. Алдағы уақытта да Нұр Сұлтан қаласындағы Максим Горький атындағы Орыс мемлекеттік академиялық драма театрының директоры Айболат Жанғалиұлы Жаудыр мырзамен шықпақшы боламыз. Шанин театрының Инстаграм парақшасында жүргізіледі. Шанин театры деген. Сол Инстаграмда әдеттегідей күнделікті сағат 22:00-де түнгі эфир жасаймыз. Жұматжанин атындағы театр ұжымы төтенше жағдайға байланысты өнер иелерімен 20 онлайн жүздесу эфирін өткізген. Оған қоса театрдың YouTube каналына 7 қойылымды қаралымға салған. Әлеуметтік желідегі спектакльдердің барлығы премьера кезінде түсіріліп алынған бейне қойылымдар болатын. Фариза Құрманбек, Мұрат Адинаев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.